9 чесеп көтөйүк анда. 9 чесепте бизде эмне берилди экен? A квадрат A кошулган B, я? Алынган A квадрат кошулган 2AB кошулган B квадрат бөлүмүндө бизде көрүп отсуздар A куб деп берилген экен. A куб. Ал келеси бөлүү, я? Бөлүү AA кошулган 1 кошулган B. Alınan a kosulan b'nin kvadratından ya a kvadrat degen belgin eken. Biz de birinci amal jäne ekinci amal deyip ekke bölüp alayık. Al endi bastayık onda. A kvadrat a kosulan b alınan birinci de. Bu üçüncü amal bolar. Birinci de a kosulan b'nin kvadratı bolar diye formala bizde. A küp. Bu bizde birinci. Al orunda uşun. Ortak bölümü A kosulgan b'nin kvadrat. Ya? O A kosulgan b'nin kvadrat. Bizge ne gerek? A kosulgan b. Dırs ba? Şimdi köbeytik. 2 ön köbeysek ne buladı bizde? A küp mine. Jeke-jeke köbeytemiz. A kvadrat b. Kosulgan A kvadrat b. Alıngan A küp. Kıskarat. Sonunda ne şart eken? A kvadrat b. A kosulgan b'nin kvadratı. Endi ikincisini alayık. Bizde ikincisinde ne berildi? A, A kosulgan b, alıngan A kvadrat, A kosulgan b'nin kvadratı deyip berilgen eken. Bu yerde de ortak bölüm kanday? A kosulgan b'nin kvadratı. Birinci müşege ne jetpeydi balalar? A kosulgan b jetpeydi. Jeke-jeke köbeytek. A kvadrat kosulgan A b alıngan A kvadrat. Ye? Jeke-jeke köbeyttik. A kvadrat bunu A kvadrat kaytadı. Kıskara. Sonda bizde bu jerin ne şart eken? A b A kosulgan b'nin kvadratı. Üçüncü amal. Min jerde üçüncü amal. Birinci amaldı ekinci amalga bölümüz. Birinci amalda ne çıktı? A kvadrat b A kosulgan b'nin kvadratı çıktı. Ekinci amalga bölümüz ne? Ekinci amalga. A, B, A kosulgan B'nin kvadratı. Birinci müşe özgörmeyi turadı. Ballar tüsünü bastıkan çağırımız. A kosulgan B'nin kvadratı. Ekinci amal oran ausadı. A, B. Kıskartamız. B'n men B'n kıskaradı. A'nın bir men B'n kıskarganda cevap A. Şıgadı eken. Onda biz kelesi 10-ci esemiz. Basta M kosulgan N. Ya köbeydu. X kvadrat kosulgan y kvadrat alıngan x y m kvadrat alıngan n kvadrat. Ya tüsünüp atırmız ga emne? Toru. Al bizde odan keyinki. Jakşanın içinde x küp kosulgan y küp ya m kvadrat kosulgan n kvadrat alıngan 2 m n. Ya 2 m n O'nun minus 1 derecesi degen eken. Onda esepte bastayık. Birinci. M kosulgan N köbeytemiz. Bunu jakşa alıp koyaq. Bölümünde 1 bar degen söz. Rettek. X kvadrat alıngan X y kosulgan Y kvadrat dep orun austurup koyumuzga boladı. Al A bölümünde M alıngan N M kosulgan N. Kelisemiz o. M alıngan N M kosulgan N. Көбейтеміз, орын ауыстырамыз. Орын ауыстырғанда m квадрат алынған 2, m, n, қосылған n квадрат. Жай ғана, минус 1 дәрежеде болғанда ауысады. Мен мынаны просто реттеп жүргіздім. Екеуінің орнын ауыстырдым. Қараңыздар, ал мынау минус 1 дәрежеде болғанда екеуі орын ауысқанда, ал бөліміне 2 көп қосылған y көп деп келеді екен. Қысқартамыз. Сонда біз не қалды? X kvadrat alıngan X y kosulgan Y kvadrat M alıngan N. Bizim bu kanday formala buladı? Bilesizler mi balalar? A kvadrat alıngan 2 AB kosu B kvadrat. O kanday formala? A alıngan B M alıngan N'nin kvadrat. Küptör formalasını aşamız. A küp kosulgan B küp. Ol kalay aşılar. X kosulgan Y X kvadrat alıngan X y kosulgan Y kvadrat. Eke oğay dedi. Kıskara deken balalar. M alıngan 1 men M alıngan 1'nin birevi kıskarsa cevap bizde M alıngan N X kosulgan Y degen cevap şıgadı eken. Onda biz kelesi esep. Örnek tıkşamdanız deydi. Ya 29-cı esemiz. Endi bastayık.
берілген жазып алайық. Бірінші 3 m қосылған 3 m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 қосылған m квадрат көп алынған 3 m квадрат m қосылған 3-тің квадраты екен. Көбейтеміз, жақшаның ішін ашамыз. 3 m m көп алынған 27 қосылған m алынған 3-тен 1 екен. Түсінді ме? Енді ықшамдауды бастайық. Бірінші жақшаның ішін орындаймыз. Онда бізге бірінші мүшеміз тұра берсін. Е, қараңыздар, өзің жазып қойық. 3 m қосылған 3 m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 қосылған m квадрат жақшаның сырынан шығарсақ m алынған 3 m қосылған 3-тің квадраты екен. Енді формуламен ашып жіберейік, күптер формуласымен. Яғни ашатын болсақ m алынған 3 3-тің күбі дегенсіз ғой. M квадрат қосылған 3 m қосылған 9 бөлімінде 3 m қосылған m алынған 3-тен 1 екен. Енді ортақ бөлімге келтіреді екеміз. Бірінші мүшені өзін жеке көбейтіп қояйықшы. Міне 3 m қосылған 9 m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 көрдіңіздер ме? Енді қараңыз. M квадрат жақшаның ішін орындаймыз. M қосылған 3-тің квадратын өзін жазып қояйық. Енді ортақ бөлімімізге m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 қосу керек екен. Ортақ бөлімі бізде m алынған 3 m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 болады екен. Біріншісінде 3 m қалады екен. Екіншісіне көбейтсек m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 екен. Енді бір реттеу жүргізейік. 3 m қосылған 9 m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 m квадрат m алынған 3 m қосылған 3-тің квадраты болады екен. Енді қараймыз. Алымыны бөлімін өзін жазайық. M алынған 3 m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 3 m алымын алымда 3 m күшемді қосылған 6 m ол m квадрат қосылған 6 m қосылған 9 бізде m қосылған 3-тің квадратын береді екен. Енді m қосылған 3 пен m қосылған 3 m алынған 3 пен m алынған 3 қысқарады екен. Сонда бізде былай шығайын деп тұр ғой. 3 m қосылған 9 m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 қосылған m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 бұл жерде m квадрат қалайын деп тұр. Енді бір реттеп жасақ қараңыздар. M квадрат қосылған 3 m қосылған 9 3 m қосылған 9 қосылған m квадрат. Енді реттеп жазып алатын болсақ m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 m квадрат қосылған 3 m қосылған 9 болып екеу қысқарады дегенде бізде 1 деген ізденімді жауабымыз шығатын болады. Түсінікті болды ма балалар? 42-ші есеп. Өрнекті ықшамдаңыз дейді. Берілген жазып алайық. 6 қосылған түбір астында 6 түбір астында 30 қосылған түбір астында 5. Енді қараңыздар. 6-ны біз түбір астында 6-ның квадраты деп жазамыз. Қосылған түбір астында 6. 30-ны не деп жазамыз? Түбір астында 5 көбейту түбір астында 6 қосылған түбір астында 5. 30 шығады, 5 6 30 шығады. Көрдіңіздер ме? Біріншіден түбір астында 6-ны жақшаның сыртына шығарсақ, түбір астында 6 қосылған 1 болады екен де. Екіншіден түбір астында 5 шығарсақ, түбір астында 6 қосылған 1 қалады екен, екеуі қысқарады. Сонда бізде түбір астында 6 бөлімінде түбір астында 5 деген ізделінді жауабымыз шығады екен.